кеш жарық эфирде қорытынды жаңалықтар студияда жадыра серік қызы алдымен аңдатпа. Әлі ауданында 100 мың тонна майлау материалдарын шығаратын кәсіпорын ашылмақ. Бүгін облыс әкімі шетелдік инвесторлармен кездесіп, болашақ зауыттың іргетасын қалады. Асыл малдан сапалды өнім Райымбек ауданындағы Қазмиаса серіктестігі Австралиядан әкелген ангус сиырларынан төл алып, ірі қара санын көбейтіп жатыр. Талдықорғандық шеберлер жанұясы Химадл әулетінің үлкені де кішісі де шетінен өнерлі. Өңірде жылына 100 мың тонна майлау материалдарын шығаратын зауыт ашылады. Дәлірек айтсақ, Регаспорын Іле ауданына қарасты Байсерке ауылының маңынан салынып, ел қазынасына жылына 10 миллиард долларға жуық кіріс әкелмек. Жетісу жеріндегі жоба әлемге әйгілі Лукойл компаниясына тиесілі. Бүгін облыс әкімі шетелдік инвесторлармен кездесіп, болашақ зауыттың іргетасын қалады. Толығырақ тілші тарқатсын. Іле күре жолының жиегіндегі мына бос жатқан алқап 2 жылдан соң адам танықсыз өзгереді. Алдымен ірі әлемде баламас жоқ заманауи завод бой көтереді. Айналасы абаттандырылады. Ірілі ұсақты өндіріс орындарымен кеңейеді. Ал бүгін өңір басшысы бас болып, Лукойл компаниясының өкілдерімен завод орнына жиылды. Оң бастамаға сәттілік тіледі. Это будет производство, которое будет экспорта ориентировано. Бұл экспортқа бағытталған инновациялық өндіріс болмақ. Қуантатыны, мұнда тек зауыт құрылысы ғана емес, жанынан 50 гектар жерге әртүрлі жаңа өндірістер салынбақ. Мен өңір тұрғындары атынан компания басшысына біздің облысты дамытуға инвестиция тартқан үшін алғыс айтамын. Жаңа жұмыс орындары ашылып, адамдар тұрақты жұмыс табуына ықпал ететін осындай оң бастамаларға облыс тарапынан көмектер көрсетіледі. Бұндай жоба өңір бюджетінің жыл сайынғы салық кірісін көбейтеді. Сондықтан іске сәт дейміз. Мұнан соң тараптар ақтілеу хатқа қол қойып, арнайы құтыға салды. Егістің алғашқы қазығы іспетті құтыны зауыт іргетасына көмеу рәсімін жасады. И вот в этом месте ваши аплодисменты. Құрылысына 85 миллион доллар қаражат салынған зауыт бірінші кезеңде шамамен жылына 100 мың тонна өнім өндіруге қауқарлы. Кейін іс алға басса, бұл көрсеткішті 130 мың тоннаға дейін жеткізбек. 200-ге дейін жұмыс орнын ашып, аймақ тұрғындарын жұмысқа тартпақ. Ассортимент завода будет. Зауыттың өнім түрі мол. Мотор майынан бастап, 80-нен аса түрлі майлау өнімдерін шығарамыз. Құтсы 1 литрлік канистрадан 200 литрге дейін, бөшкелерге 20 литрлік шелектерге құйылады. Негізінен өнімнің 40% Қазақстан нарығына, қалған 60% экспортқа шығарылады. Өнім құны қазіргі бағадан әлдеқайда төмен болады. Біз көліктік жеткізу логистиканы есептен шығара отырып, бағаны белгілейміз деп жоспарлап отырмыз. Выбор данной производственной площадки он не случайен. Өндіріс алаңының орны бекерден бекер таңдалынып алынған жоқ. Бұл маңнан темір жолмен Батыс Еуропа Қытай автожолы өтеді. Осы жолдар арқылы біз орталық Азия мен Қытайға шикізат жеткізіп, зауыт өнімдерін тасымалдайтын боламыз. Бұл зауыттың келешегі зор. Біріншіден зауыт өнімдері негізінен Қазақстан нарығына жеткізіледі. Сондай-ақ айналадағы майла өнімдеріне зәру елдерге жеткізгенге ыңғайлы жер. Әсіресе басты экспорттаушы ел Қытай болмақ. Өңір экономикасын едәуір ілгерілетуге ықпал ететін зауыт 2018 жылы шілдеде іске қосылады. Өндіріс өркендесе аймақты жанданбақ. Жазира Исаева, Степан Мерияшка, Жетісу телеарнасы. Алматы облысында қылмыстық ахуалды бақылауда ұстау үшін әлі де табанды жұмыс жасау керек. Құқық бұзушылықтың алдын алу жөніндегі ведомствоаралық комиссияның отырысында Алматы облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашев осылай деді. Жиынның күн тәртібінде екі мәселе. Біріншісі бөтеннің мүлкін тонау жөніндегі қылмыстардың алдын алу және ашу болса, екіншісі қоғамдық тәртіпсіздікке нөлдік төзбеушілік қағидасына қатысты. Басқосу барысында бірқатар аудан әкімдері селекторлық режимде баяндама жасап, өңірлерінің ахуалы туралы ақпаратпен бөлісті. Жалпы облыс бойынша криминогендік ахуал тұрақта, қылмыстар саны азайған. Ашылу көрсеткіштері де өсе түскен дегенмен жекелеген аудандардың көрсеткіштері көңіл көншітпейді. 21 мамырдағы қоғамдық орындарда алкогольді ішімдіктерді пайдалану фактілері Еңбекші Қазақта 16-дан 15% төмендеді, Сарқандта 11-де 9, Райымбекте 11-де 8. Талдықорған қаласында 19.4% төмендеп отыр. Бұзақылықтарды анықтау көрсеткіштері бойынша Қапшағайда 18.2% және Қарасайда 13.4% төмендеді.
Қазақстан кәсіпкерлерінің құқын қорғау жөніндегі уәкіл Болат Палымбетов Талдықорғанда бірнеше кездесу өткізді. Тіл сарайында бизнесмендердің бас қосуы аймақтың іскерлік климат рейтингіндегі орны жемқорлық пен көлеңкелі экономика деңгейі мәселелерін талқылады. Жергілікті бизнес қоғамдастық пен аймақтық кәсіпкерліктің өзекті мәселелерін саралады. Кәсіпкерлер бизнес омбудсменді жергілікті атқарушы органдардың бюджет заңнамасы бойынша құқық бұзушылық фактілеріне назар аудартты. Айтуларынша, кәсіпкерлер палатасының өкілдері бюджеттік комиссия жұмыстарына, оның ішінде аудандық деңгейдегі комиссия қызметіне де белсенді атсалысуы керек. Сонымен қатар бизнес қауымдастығын мемлекеттің кәсіпкерлік қызметте араласуы алаңдатады екен. Іскерлік топ өкілдерінің өтініш ұсыныстарын тыңдаған Болат Палымбетов кәсіпкерлерді бизнес үшін маңызды заңдардың талқылауларына белсене қатысуға шақырды. Қандай да бір заңның талқылауына қатыспай, ол қабылданып болған соң талап тілектеріңізді білдіре бастайсыздар. Бұл кәсіпкерлік қызметке байланысты болған соң аталмыш талқылауларға қатысуларыңыз керек. Министрліктегі ұлттық кәсіпкерлер палатасының қызметкерлері мүше болып табылатын жұмыс тобымен тығыз байланыста болғандарыңыз дұрыс. Дөңгелек үстелдегі бас қосудан соң Болат Палымбетов аймақ кәсіпкерлерін жеке кабинетте қабылдады. Бизнесмендерді қынжылтып жүрген мәселелер мен ұсыныстарды тыңдап, өзіне түртіп алды. Еліміз бойынша жыл соңына дейін жалғасатын мүлікті жария ету бағытындағы жұмыстар қызу. Бұл ретте жетісулықтардың белсенділігін айтып өткен жөн. Мәселен, облыс бойынша 2016 жылдың 18 мамырына дейін 29 мыңнан аса адам өтініш білдірген. Оның ішінде жалпы сомасы 207 миллиард теңгеге 26 500 нысан жария етілді. Жалпы бұл өткізіліп отырған науқандық шара әр қазақстандық үшін маңызды, өйткені азаматтарға рәсімделмеген барлық мүліктер мен ақшаларын заңдастыруға мүмкіндік береді. Жария ету жергілікті атқарушы мекемелерде және мемлекеттік кірістер органдарында жүргізіліп жатыр. Қазіргі уақытта жария ету акциясы Қазақстан тарихында үшінші рет ұйымдастырылып отыр. Алғаш рет 2001 жылы ақша жарияланған. 2006-2007 жылдары ақша жылжымалы және жылжымайтын мүлік заңдастырылды. Ал 2014-2016 жылдары, яғни қазір өтіп жатқан акцияда шетел және Қазақстан Республикасының аумағында орналасқан мүлік, бағалы қағаздар және заңды тұлғаның жарғылық капиталына қатысу үлесі бойынша жариялауға болады. Жалғастырамыз. Елімізде тұңғыш толық метражды анимациялық фильмнің тұсаукесер рәсімі өтті. Ал Астанада Орталық Азияда теңдесі жоқ хореография академиясы ашылады. Республикадағы маңызды деген ақпараттар келесі топтамада. Елордада Орталық Азияда теңдесі жоқ хореография академиясы ашылады. Қазір білім ордасының құрылысы қызу қарқынмен жүргізілуде. Өйткені жаңа оқу орнында тұсауы кесілетін өнер ошағы 500-ге жуық өнерлі өрендерді қабылдауы тиіс. Академия балеттің түрлі бағыттары бойынша мектеп кезінен бастап дайындайды. Нақтырақ айтсақ, бастапқы, техникалық және кәсіби білім, бакалавриат, магистратура, докторантура, PhD бойынша оқытады. Қазақ ұлттық хореографиялық академиясына түсу тегін. Елімізде тұңғыш рет толық метражды анимациялық фильм жарыққа шықты. Елордадағы кинотеатрлардың бірінде Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған Қазақ елі туындысының тұсаукесер рәсімі өтті. Небәрі бір жылда түсірілген фильмге 375 миллион теңге жұмсалды. Сақ киностудиясы әзірлеген туынды Жәнібек пен Керейдің балалық шағы, есею жылдары туралы баяндайды. Садағату, қылыштасу, жауынгерлік өнердің сан алуан тәсілдерін үйрену сәттері айрықша суреттеледі. Жобаға отандық жазушылар мен ғалымдар атсалысқандықтан фильм тарихи деректерге бай әрі жеңіл тілмен жазылған. Өсім бар. Қазақстан халқының саны бір жылда 257 мың адамға артқан. Ұлттық экономика министрінің статистика комитеті ұсынған мәліметтерге сай, 2016 жылдың 1 сәуіріндегі жағдай бойынша қазір ел халқының саны 17 миллион 733 мың адам. Олардың 10 миллионнан астамы қала тұрғындары, 7 миллион 6 мың адам ауыл тұрғындары. Бала туу деңгейі де оң динамика тіркелген. 2016 жылдың қаңтар-наурыз айындағы жағдай бойынша 99 мың сәби дүниеге келіп, былтырғы жылдың сәйкес кезеңіндегі көрсеткіштен 7% артқан. Сәйкесінше Қазақстанның әр мың тұрғынына келетін жаңа туылған сәби саны 21-ден 22-ге дейін көбейген.
Түркістанда археологтар 5 жыл бойы тірнектеп жүріп, топырақтан аршып алған ежелгі қаланың қабырғасы жауын шашынан езіліп жатыр. Мамандар көне Яссы қаласының орталық бөлігінің бірі болған. Қорған тіпті біздің дәуірімізге дейін бір ғасырда салынған деп отыр. Ашамай, яғни крест пішінді тарихи ескерткіш Қазақстанда табылған қалалардың ең көнесі дейді археологтар. Құнды дүниені сақтап қалу мақсатында осыдан 3 жыл бұрын Қаз қайтар жаңғырту мекемесі жұмыс көлемін жобалап, тарихи орнының үстін жауып шыққан. Алайда қазір шатырдың әр жері желге ұшып, шұрық тесік болып қалған. Жауын жауса ішке сорғалап суағат дейді археологтар. Ел жаңалықтары ғаламтор ақпараттармен дайындалды. Айылым Сансызбаева, Жетісу арнасы. Райымбек ауданы түгін тартсаң, майы шыққан мал өсіруге таптырмас аймақ. Міне осы мүмкіндікті қалт жібермей қолмақты қаржы шығарып шырайлы өлкеде берекелі іс бастап жатқандар аз емес. Соның бірі Қазмиясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Олар алғашқы жұмыстарын 2014 жылы Қарабұлақ ауылдық округінен жер сатып алудан бастаған. Бүгінде мемлекеттің көмегімен Австралиядан әкелген етті бағыттағы 400 бас сиыр мен 20 бас бұқа, яғни ангус тұқымын өсіріп төлін алып отыр. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Қазмиясы сатып алған сиырлардың әр басына үкіметтен 154 мың теңгеден субсидия алған. Мұнан өзге мал азығы үшін жылына әр басына 20 мың теңге тағы бар. Өздеріндегі бар мүмкіндікке үкіметтің қоса дем беруінің арқасында бүгінде қора қопсы мен шаруашылыққа қажетті жабдықтарды түгендеп үлгерген. Сіздер көріп отырған мына қаша сиырларды осында кіргізіп, дәрілеуге, емдеуге арналған. Бұл қашалардың қолайлығы кез келген жерінен ашып, былай сиырларды емдеуге болады. Әрі мына қашаның астында таразы орналасқан. Бұл таразыға кірген сиырлардың салмағы бірден мына компьютерден көрініп тұрады. Әр рет сиырларды таразыға салған кезде олардың салмағының артқанын немесе кемігеніне қарап отырып, күйін бақылайды. Мұндағылар болашақта сиырларды құлағына арналған электронды сырға алып келіп тақпақ. Ол сырғалар мұнда келгенде автоматты түрде компьютерлік жүйеге қосылып, сиырлардың тегін, жалпы өмір баянын мына компьютерден көрсетіп тұратын болады. Малекеш малдың да өзге жерге бірден жерсіне кетпейтінін ескерген серіктестік техниктер мен мал дәрігерлерін Австралиядан арнайы ұсыныспен әкеліп, қара сиырдың қамын жасапты. Осы жұмыстың нәтижесінде асыл тұқымды ангустың биылғы төлдері де шеттерінен жирақа. Жаңа туған бұзауларды родилкаға шығарамыз. Кейін ол жерде 3 күндей тұрады. Біз құлағының биркасын қойып, салмағын өлшеп, бұзауы нормальный болғаннан кейін далаға шешесімен бірге шығарамыз. Кейін постоянный основа ретінде далада жүре береді. 300 килограммға жеткенде искусственное осеменениеге жібереміз, ұрықтандыруға. Мал азығын дайындауға биыл 1000 гектардан астам жерге жемшөп, тағы 300 гектарға дәнді дақыл екпек. Тіпті көрші Пампилов ауданынан жүгері егу жұмыстары да қарастырылуда. Бұл жағынан да Қазмиясы үкіметтен қолдау көріп отыр. Біздің жаңа ауданда барлық жағдай осы шаруашқа жасалып жатыр. Келгенден бастап мына инвесторлар ретінде бұл жерге жаңағы жеріне көмектесу, шабындық бөлу, жайылымдық көмектесу, сол сияқты жаңағы қамтамасыз ету, сол сияқты жаңағы мемлекет тарапынан берілетін барлық жеңілдіктердің бәрі жасалып жатыр. Бұл шаруашылықтың тағы бір бағыты облыс көлеміндегі өзге қожалықтар үшін асыл тұқымды бұқалар дайындау, яғни ангус тұқымының өңірге кеңінен таралуына мүмкіндіктер жасау. Болашақта сапалы сиыр ет өнімдерін анағұрлым көп шығарсақ дейміз. Өйткені бүгінгі нарықтың талабы сол. Сиыр етінің бәсекелестікке де қуаты жоғары. Сонымен қатар асыл тұқымды бұқа дайындау жағы тағы бар. Осы тұста жұмыстарымызға қолдау көрсеткен үкімет тарапына да айтар алғысымыз шексіз. Қазмиясының ендігі жоспары сапалы әрі көп мөлшерде ет өндіру үшін келесі 2017 жылы қораға тағы да 1000 бас аналық мал әкелу, әрі қарай 2019 жылға дейін мал басын 3000-ға жеткізуді көздеп отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жонкешев, Жетісу телеарнасы, Райымбек ауданынан. Экономика жаңалықтарына да кезек келіп жетіпті. Онымен шолушы Алмат Хамит таныстырады. Алмат, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, жадырам. Сәл үзілістен соң маңызды деген ақпараттарды айтамын. Бізбен бірге болыңыздар. Даму қоры алдағы 2 жылда Азия Даму банкі мен Европа қайта құру және даму банкінен 252 миллиард теңгеден астам инвестиция тартпақ. Осылайша қосымша табыс көзі қазақстандық кәсіпкерлердің тиімді жолмен ұзақ уақытқа несие алуына мүмкіндік ашады. Бұл туралы Қаныш Төлеушин айтты. Оның сөзінше жыл басынан бері 1140 адам 80 миллиард теңге несие алған.
Соған сәйкес өз кәсібін ашуға ниетті жандардың қатары артып келеді. Биыл несие алушылардың саны өткен жылмен салыстырғанда 37% артқан. Және бұдан былай ауылдағы ағайынның несие алу мүмкіндіктері мен жолдары жеңілдетілген. Сонымен қатар микроқаржылық мекемелермен жұмыс істейтін боламыз. Осы жылы 1 миллиард теңге бөлеміз. Бұл қаржының 75% ауылдық жерге жеткіземіз, деді даму қорының төрағасы Қаныш Төлеушін. Базалық мөлшерлеменің төмендеуі экономиканың алға жылжуын көрсетеді. Ұлттық банк базалық мөлшерлемені 17-15% төмендетті. Бұл ел нарығындағы елеулі көрсеткіштерге байланысты жасалды, дейді Ұлттық банктің зерттеулер және статистика департаментінің мамандары. Бұл өзгеріс арқылы біз экономикадағы ақша ресурсының бағамына ықпал ете аламыз. Ол банк жүйесінде депозиттер мен несиелердің бағасына әсер етуі деген сөз. Яғни базалық мөлшерлеме төмендеген сайын банк несиенің пайыздық мөлшерлемесін азайтады. Демек, несие халық пен кәсіпорындар үшін қол жетінді болады, дейді мамандар. Қазақстандық банктердің қаржы портфелі 62,2 миллиард теңгеге ұлғайды. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан бөлінген қаражатқа 12 банк қол жеткізді. Ол енді шағын және орта бизнесті несиелендіріп, қарыздарды қайта қаржыландыруға жұмсалады. Банктерге берілетін қаржының жалпы мөлшері 200 миллиард теңгеге жетті. Оның қаншалықты игерілгенін даму қоры бақылайды. Ұлттық банк ұлттық қордың ақшасы қайда жұмсалып жатқаны туралы ақпарат берді. Елдің бас қоржынының қаржысы дағдарыс кезінде тек экономиканы қолдауғаны бағытталма. Себебі Қазақстанның негізгі экспорттық тауары мұнай бюджетке бұрынғыдай мол кірсе келмейді. Өткені былтыр өңдеу саласындағы шағын және орта кәсіпкерлерді қолдауға бөлінген 50 миллиард теңге биыл наурыз айында игерілді. Ал Қазақстанның даму банкі арқылы өңдеу өнеркәсібіндегі ірі кәсіпорындарға арналған 50 миллиард теңгенің 41 миллиарды 43 жобаны іске асыруға берілді. Ұлттық қордан қаржыландырылатын тағы бір сала отандық автоөндіріс. Қазақстандықтарға жеңілдетілген несие беруге 26 миллиард теңге бөлінгеннің арқасында 5745 азамат отандық көлік алу мүмкіндігіне ие болды. Қазір мемлекеттің бас қоржынында 25 триллион теңгеден астам ақша бар. Енді әдеттегідей сіздерді валюта бағамен таныстырып өтейін. Бүгінгі күні ақш долларының бағамы қайта көтерілді. Сонымен ақш долларын сатып алу 338 теңге болса, сату 335 теңге 50 тиын. Ал евроны сатып алу 371 теңге 70 тиын болса, сату 377 теңге 70 тиын. Көршіміз Ресейдің рублін сатып алу 4 теңге 90 тиын болса, сату 5 теңге 15 тиын. Айтар ақпаратымыз осы болды. Амандықта жүздесейік. Жадыра. Рахмет, Алмат. Ал біз әрі қарай жалғастырамыз. Парижден Каирге бет алған ұшақ радардан жоғалып кетті. Қазір іздестіру жұмыстары жүргізілуде. Ал Эквадорда тағы жер сілкінді. Осы және өзге де жаһан жаңалықтарын дәл қазір көре аласыздар. Бангладеште жай түсіп 81 адам ажал құшты. Ел астанасы Дакка мен басқа аймақтарда бір аптаға созылған аптап ыстықтан кейін толассыз нөсер құя бастаған. Найзағайдан бірден осынша адамның қаза табуы бүкіл әлемде өте сирек кездесетін қайғылы жағдай. Марқұмдардың көбі ауыл тұрғындары. Мамандар мұндай жағдайға резеңке еті кию керектігін ескертеді. Мысырдың Egypt Air әуе компаниясының ұшағы Парижден Каирге ұшып шыққаннан кейін радардан жоғалып кетті. Лайнерде экипаждың 10 мүшесі мен 59 жолаушы болған. Мысырлық ақпарат құралдарының хабарлауынша, әуе кемесі көкке көтерілген соң 20 минут өткенде Грекия әуе кеңістігіне енген бетте байланыс үзілген. Egypt Air әуе компаниясы жоғалған ұшаққа байланысты шұғыл әрекет ету штабын құрды. Қазір іздестіру жұмыстары жалғасып жатыр. Эквадорда магнитудасы 6,8 балдық жер сілкінісі болды. Салдарынан бір адам қаза тауып, тағы 85 адам түрлі жарақат алған. Зілзала ошағы елдің солтүстік батыс провинциясы Эсмеральда болды. Енді жергілікті тұрғындар қайта үйлеріне кіруге қорқып отыр. Сондықтан уақытша лагерлерде түнеуге мәжбүр. Оған осыдан бір ай бұрын болған қуатты жер сілкінісі себеп. Естеріңізге сала кетсек, табиғи апаттан 655 адам көз жұмған болатын. Нью-Йорк полициясы тәркіленген ондағы мотоциклді бульдозермен таптап қиратты. Бұл көшелерде заңды өрескел бұзғандардың көлігі болатын. Жергілікті комиссардың айтуынша, биыл 700-ге жуық мотоцикл тәркіленген, көбісі жүргізуші куәлігінсіз және арнайы бас киімсіз жүрген. Нью-Йорк мэрі сәуір айында тікелей эфирде жолда жүру ережесін бұзған барлық техниканы қирататынын айтқан еді. Мадина Берқызы, жетсу телеарнасы.
Мүгедектерді қолдау арналған тағы бір жаңа бастама қолға алынды. Талдықорғанда ауыл аймақтарда тұратын мүгедектігі бар адамдарға арналған арнайы әлеуметтік қызметтерді қолайлы жасау үлгісі деп аталған жобаның таныстырылымы өтті. Жоба заңнамалық деңгейде әлеуметтік қызметтерді іске асыру тетіктерін жақсартуға бағытталған. Оның шарапаты ең әуелі ауылдағы мүгедек азаматтарға тимек. Бұл күнде Алматы облысында бір әлеуметтік қызметкер 6 мүгедек тұлғаға қызмет көрсетеді. Шалғайда жатқан кейбір ауылдардағы мүмкіндігі шектелген жандар үшін әлеуметтік қызметкерді көру тіпті арман болған. Көмек дер кезінде берілмей, азаматтардың салыны суға кеткен жайттар жиі кездеседі. Сондықтан үкіметтік емес ұйымдар мемлекеттік органдармен әріптестік орнатып, әлеуметтік көмек көрсетудің жаңа жолын ұсынып отыр. Қазіргі уақытта тәжірибелік алаң ретінде Ақсу және Кербұлақ аудандары таңдалып алынған. Бұл іске ауылдық округ әкімдері атсалыспақ. Алдымен мүгедектердің нақты қажеттіліктері зерттелмек. Первый этап реализации этого проекта. Жобаның бірінші кезеңін аяқтадық. Заңнамалық құжаттарды рәсімдеу шаруалары шешілді. Ендігі екінші кезеңде әлеуметтік қызметкерлерге семинар өткізу арқылы оқытуды бастаймыз. Жоба мүгедектердің әлеуметтік қызметті толықтай алуына мүмкіндік береді. Біз соған жұмыс істейтін боламыз. Талдықорғанда облыстың ең үздік тәрбиешісі анықталып жатыр. Бұл өңіріміздегі жалпы білім беретін арнайы мектеп-интернаттары жетім балалар мен ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларға арналған білім беру мекемелерінің педагогтары сынға түскен алғашқы байқау. Жарыс Дәнеш Рақышев атындағы мектеп-интернатында өтіп жатыр. Білім сайысының талабы бойынша кемі 3 жылдық жұмыс тәжірибесі бар ұстаз қатысуы керек. Бірақ жасына шектеу қойылмаған, бұл байқауда 21 мұғалім үздік тәрбиеші атануға үмітті. Олар үш кезең бойынша кәсіби шеберліктерін сынға алады. Алдымен өзін-өзі таныстырады, сыныптан тыс іс-шараларды ұйымдастырудағы қабілетін көрсетеді, сосын шығармашылық шешендік өнерлерін дәлелдейді. Тәрбиешілер арасындағы бәсеке екі күнге жоспарланған. Қорытындысы бойынша үздік анықталып, алғыс хат және ақшалай сыйлықтармен марапатталады. Интернаттық мекемеде тәрбиеленетін болғандықтан балаларды білесіздер, ата-аналарынан жырақта. Осы педагогтарға бар жауапкершілік жүктелген. Байқаудың өзі негізгі ұйымдастырылып отырғаны, тәрбиешілердің ішінде ең үздік деп табылған тәрбиешілердің тәжірибесін осы облыс көлемінде, республика көлемінде таратуға септігін тигізу және осы тәрбиешілерге қолдау көрсету мақсатында. Ұйымдастырылымда педагогтық қабілеттерге көп мән берген, жаңағы өнер неге емес, ең маңызды жаңа педагогты оқушылармен қарым-қатынасы, өткізген шаралары, тәрбие сағаттары, бағыттары, жаңағы атқарылған шаралар бойынша жұмыс істеп атқан жаңағы шараларымыз бойынша көрсетеміз ғой. Жалғастырамыз. Биыл ел тәуелсіздігіне 25 жыл. Мемлекет үшін ең басты байлық дәл осы егемендік дейді Жетісуға белгілі қария Қимаділ Сахарияұлының әулеті. Бұл отбасы отанға 1991 жылы Моңғолия жерінен ең бірінші болып оралған болатын. Әкемізге ризамыз, бүкіл үрім бұтағын атамекенге орнықтырып барып өмірден өтті дейді ұлы Нұхфолла. Ұлттық деген құндылықтарды басына көтеріп дәріптеп өткен қарияның ұрпағы да бүгінде қазаққа тән салт-дәстүр, ғұрып, қолөнер түрлерін насихаттап келеді. Қимаділ қарияның отбасы қазір қалада тұрады. Ол 1991 жылы ата жұртқа Моңғолиядан оралған қандастардың көшін бастап келген азамат болатын. Шет жерде мұғалім, мектеп директоры, аймақтық оқу бөлімінің бастығы болған Қимаділ Сахария жат жерде ұлттық тіл, тарих, әдебиет пен өнердің өлмеуіне тер төккен тұлға. Семей Невада сынақ алаңы жабылғанда да шет жерден топ қазақты шашу шашып бастап келген осы адамыз болатын. Ол әнші, жыршы, термеші, әр қолөнерші еді. Көз жұмғанша ұлттық өнер атаулыны дәріптеп өтті. Арттағы ұрпағына да соны аманаттап кетіпті. Осы алғаш рет тәуелсіздікті жариялап, радиодан, телевизордан естіп, қуанышымызда шек жоқ. Көзімізге жас алып, мәресәрәбі өзімізше тойлағанымыз бар. Ал енді содан бері біз қайт 91-де осы елі ата жұртқа көшіп, қонысқа аударғалы осы Жетісу өңірінде тұрып жатырмыз. Талай шәкірттер тәрбиеледі ақсақалымыз. Қол өнерге, музыкаға, ұлттық өнердің ұлттық домбыра, қобыз өнерлеріне көз тірісінде аманаттап отыратын. Қимаділ ата мен Сайлау апа 4 ұл 3 қыз тәрбиелеп өсірді. Ұлдың үлкені Нұхфолла, ол да қол өнер шебері. Бала күнінен әкесі баулыған іске қызығушылықпен қарайды.
13 жасынан ағаштан, темірден, қайыстан, тіпті мал сүйегінен түрлі бұйымдар жасап келеді. Жоғары білімді Талдықорған қаласындағы Мағжан Жұмабаев атындағы мектепте еңбек пәнінен дәріс береді. Қосымша қол өнер үйірмесін жүргізеді. Шәкірттері әсіресе сүйектен, мүйізден түрлі кәдесыйлар жонуға құмарақ. Бірлесе жасаған дүниелері сан көрменің көркін кіргізіп жүр. Енді өзіміз кәнде біліп қоймайды деп, әкеміз бізге үйретсе, біз енді болашақ келешек өз күлдіртқан балашағыға үйретейік деп оқушылар тәрбиелеп, қызығушылығы бар оқушыларға қолымыз бос кезде, уақытымыз бос кезде соларға үйірме ретінде көрсетіп үйретіп жатырмыз. Енді ұстазсыз шәкірт күлді, шәкірттеріміз бар. Тәуба ЮНЕСКО көлемінде көрмелеріне қатысып, көрмелеріне бұйымдарын қойып, кәдімгі халықаралық дәрежеде медальдармен, грамоталармен марапатталып жатыр. Бұл әулеттің үлкен кішісі түгел өнерлі. Ұлдары да, қыздары да домбырамен ән салады, қыз келіндері тегіз кесте, шит оқиды, істігеді. Бәрін ұлттық бұл қолөнер түрлеріне әулет анасы Сайлау апа үйретіп жүр. Жас күнінде адам дәрігер болған, зейнетке шыққалы, кәсібі осы, қолынан келмейтіні жоқ. Қазір жасы 76-да, әйтсе де қолынан қайшысы мен ине жібі түспейді. Маған дүние не керек? Осы жастар үйреніп қалса деп жасаймын дейді апамыз. 12 немересі бар. Бәрі-бәрі өнерге, қол өнерге жақын. Ұлттық құндылықтарымызды өз ұрпағымыз сақтап, өз ұрпағымыз дәріптеп өсуі тиіс. Сонда ғана оны өзгелер де қастерлейді дейді көпті көрген ана. Гүлжанат Мақұлжанова, Ержан Дүйсенов, Жетісу телеарнасы. Биыл белгілі ғалым профессор Мұхтар Арынның туғанына 80 жыл. Осыған орай ғалымның есімі берілген Талдықорғандағы номер 24-ші дарынды балаларға арналған мектеп лицейінің мұғалімдері мен оқушылары еске алу кешін ұйымдастырды. Шараның мақсаты өскелең ұрпақты Мұхтар Ғалиұлы Арынның өмірі және шығармашылық жолымен кеңінен таныстыру. Оның тәлім-тәрбиелі әлем өнегелі жолдарын дәріптеу. Кешке Мұхтар Арынмен қызметтес болған азаматтармен қатар оның шәкірттері және оқырман қауым келіп қатысты. Мұхтар Арынның 80 жылдық мерейтойын осы бүгінгі күнде біз атап өтудеміз. Бұл шараны ұйымдастыру мақсаты балаларымыздың осы ғалым Мұхтар профессор Мұхтар Арынның өмір жолын танып біліп және де артынан қалдырған мұраларын балаларға таныту, оны көпшілікке таныту біздің ең басты мақсатымыз болып отыр. Хабарымызды спорт тақырыбымен жалғастырамыз. Қызылжар ауылында жасөспірімдер арасында шахматтан Кербұлақ ауданының ашық турнир өтті. Оған Күреңбел өңірімен қатар Көксу ауданынан және Алматы қаласынан логикалық ойлау өрісі кең зияткер ойыншылар келді. Нәтижесінде оңтүстік Астанамыздың намысын қорғаған 13 жастағы Рамазан Әмірхан жарыс жеңімпазы атанды. Бұл турнир Қызылжар ауылында осымен 4-ші қатарынан өтіп отыр. Спорттық шара Күреңбел өңірінің құрметті азаматы Самай Жанысбекұлын еске алуға арналды. Ол көзі тірісінде спортқа жақын болатын, әсіресе шахматты жақсы меңгерген. Алдыңғы толқын ағаның ізін жалғау негізінде жергілікті балаларды зияткерлік ойынға көптеп тарту басты мақсатымыз, дейді мамандар. Самай ағамыздың өзі спорт ішкенасын жерге қоятын адам. Сондықтан енді бұл жылда өтетін волейбол, футболдың өтетін жарыстар бізде бар. Мына шахматтан өтіп отырған биыл 4-ші жыл. Бұл енді оқушылардың логикалық ой өрісін соны көтеру мақсатында өткізіп отырған ойын. Шахматтан осы облыс чемпионы аргетсе республикалық шығарсақ деген ойымыз бар. Бұл турнир 4-ші жылы өтіп жатыр десек, оның үшеуінде ағайынды Арлан мен Алмат Қырықбайлар топ жарған еді. Сондықтан қатысушылардың барлығы осы шахматшыларды жеңу үшін арнайы дайындалып келген. Бұл тізімде Көксу ауданының зияткер ойыншылары да бар. Ұлым мен қызымды алып келіп отырмын осы жарысқа. Көксу ауданында бірнеше дүркін жеңімпаз атанып, чемпион болып жүрген балалар. Осы дәстүрлі турнир болып жатқаннан кейін басқа ауданға келіп, кішкене тәжірибе алмасайық деп балалар ашылсын деп мұндай жарыстар керек қой. Ол шахмат ойын деген адамның логикасын, миының дамуына өте ықпалы зор. Жарыста 17 қыз және 23 ер бала қатысты. Алдымен барлығы екі топқа бөлініп өз арасындағы үздіктерін анықтады. Оларға 30 минут уақыт берілді. Жалпы кездесу барысында тамаша ойын әдістері тіркелді. Мәселен, қарсыластарына
түрлі айла тәсілдерді қолдана отырып тұзақ құру, шабуылдау және мықты қорған жүйелер жасалды. Осыған қарап сарапшылар ауданда шахматшылардың деңгейі өсіп келе жатқандығын айтады. Осында олар жағынан озық шыққан Рамазан Алихан қыздар ішінен топ жарған Ақмарал Кенжебекпен турнирдің бас жүлдесіне таласты. Бұл ойын 20 минутқа созылып, Алматыдан келген Рамазан чемпион атанды. Ол финалға дейінгі кездесулерінің бірінде өткен жылғы ағайында жеңімпаздар Арлан мен Алмат 40 пайда отып, жарыстан шеттеткен еді. Мен шахматқа 5 жасынан бастап қатысамын. Менің отбасымда бәрі шахматты жақсы көреді. Бүгінгі жарысты өткізі отырған адамдарға көп-көп рахмет. Егер болашақта осы жарыс тағы да өтетін болса, мен тағы да келем. Ол кезде одан да жақсы дайындықпен келетін боламын. Жарысты ұйымдастырушылар биылғы турнирдің жүлде қорында қомақты қылыпты. Турнир жеңімпазы Рамазан Алиханға плазмалық теледидар табыс етілді. Екінші және үшінші орынға да бағалы сыйлықтар тігілген. Жүлдегерлердің жаттықтырушылары да марапаттан тыс қалған жоқ. Оларға да ақшалай жүлделер таратылды. Жалпы алғанда келген барлық шахматшылар құралақан қайтқан жоқ. Дәстүрлі жарыс келесі жылы да өтпек. Жарқын Нұрланұлы, Асхат Мұсабеков, Жетісу телеарнасы, Кербұлақ ауданынан. Хабар соңында облыстық төтенше жағдайлар департаменті қасселден қорғау мекемесінің ақпаратына сәйкес, мамырдың 19 мен 22 аралығында қатты жауын салдарынан өзендерде су деңгейі көтеріліп, су тасқыны мен лай көшкіні болуы мүмкін екенін ескертеді. Құрметті көрермендер, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.